Assalamu alaikum ardaqtı ağay, xabar arnasında jañalıqtar, studiyada Quwat Ahmedjanov jäne Samal Jantemir. Saylauğa kelip öz taŋdauın jasaушылардың қатары сағат санап артуда. Дәл осы сағаттардағы орталық сайлау комиссиясы ұсынған мәлімет бойынша тізімге енгізілген сайлаушылардың 82,11% дауыс берген. Елордамыз Астанада дауыс беруші азаматтардың саны 70,61%, ал бұл көрсеткіш Алматы қаласында 82,54%. Ақмола облысы бойынша учаскелерге барып өз таңдауын жасағандардың қатары 85,72%. Ал Ақтөбедегі 78,58%, Алматы облысындағы көрсеткіш 84,95%. Атырау өңірі бойынша халықтың 87,25% белсенділік танытса, Шығыс Қазақстан облысында 89,45% дауыс беріп үлгерген. Жамбыл облысындағы көрсеткіш 86,4%. Батыс Қазақстанда халықтың 79,1% сайлауға қатысқан. Қарағанды облысында 84,73%, Қостанай облысында 86,75%, Қызылорда облысында 87,45%-ға жеткен. Маңғыстауда халықтың 76,15% сайлауға қатысса, Павлодар облысында бұл жағдай 82,75%-ді құраған. Солтүстік қазақстандықтардың 86,93% өз таңдауын жасаған. Оңтүстік Қазақстанда тұрғындардың 87,30% дауыс берген. Естеріңізге сала кетейік, дауыс беру сағат 20:00-ге дейін жалғасады. Барлық учаскелер байқаушылардың жіті назарында. Шығыс Қазақстан облысында да сайлау саябыр таппай белсенді өтіп жатыр. Ұлтымыздың ұлы тұлғалары Абай, Шәкәрім, Мұхтар сынды алаштың алыптары дүниеге келген өңірде біздің әріптестерімізде саяси науқан барысын бағамдап жүр. Қазір арнамыздың Семейдегі меншікті тілшісі Болат Көкенайұлы тікелей эфирге шыққалы тұр. Болат, даналар туған Дархан даладағы жұрттың сайлауға қатысуы қалай? Рахмет Астана, армысыздар, ардақты ағайын. Дәл қазір біз Қазақтың данышпан ойшыл ақынның есімен аталатын ауданның орталығындағы 295-ші сайлау учаскесінде тұрмыз. Мұнда халықтың негізгі бөлігі бүгін түске дейін өзінің таңдауын жасады. Жалпы ауданда 16,000-нан астам халық бар, 9,000-ға жуық сайлаушы тіркелген, 13 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Ал енді сайлаудың қалай өтіп жатқанына келетін болсақ, дәл қазір менің қасымда осы учаскенің төрағасы Әсет Мырзақасым тұр. Әсет аға, сайлау қалай өтіп жатыр деп ойлайсыз? Бүкіл Қазақстан халқы сияқты Абай елінің сайлаушылары да бұл сайлаудан үлкен үміт күтеді. Өздерінің болашағын, елдің амандығын осы сайлаумен байланыстырады. Сайлау енді әр азаматтың азаматтық позициясын қалыптастыратын үлкен саяси науқан ғой. Абай елінің халқы да осы саяси науқанда ұйымшылдықпен келіп, оны ойдағыдай өткізіп жатыр деуге толық негіз бар. Өйткені нөмір 295-ші сайлау учаскесінде 978 сайлаушы болса, дәл осы сәтке сайлаушылардың 97,2% сайлауға дауыс беріп үлгерді. Әрине әлі де уақыт бар, біз сайлаушыларды күтеміз, сайлаудың нәтижесі оң болатынына сенім зор. Жалпы елдің болашағын, халықтың амандығын ойлаған Абай елінің халқы сөз бен іске берік болып, бұл президент сайлауын ойдағыдай өткізіп, алда да осы еліміздің болашағы үшін, халқымыздың амандығы үшін бүкіл халықпен бірігіп отырып, біргісте дауыс беруді аяқтайды деп ойлаймын. Рахмет Әсет аға, мол мағлұмат бердіңіз. Міне қымбатты ардақты көрермен, өздеріңіз естігендей Абай ауданындағы сайлау науқаны асқан жоғарғы жауапкершілікпен, ұйымшылдықпен, береке бірлікпен өтті. Жалпы адамзаттың барлығын бауырым деп сүйетін, бірін бірі дос көретін өлкеде бұдан басқаша болуы мүмкін емес сияқты. Әзірше біздегі бар ақпарат осындай. Қуат, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет Болат, бізбен тікелей эфирде болған Шығыс Қазақстан облысындағы меншікті тілшіміз Болат Көкенайұлы ол Абай ауданындағы сайлау науқанынан ақпараттар берді. Сайлау комиссиялары мен мемлекеттік органдар тарапынан қандай да бір заң бұзушылық тіркелген жоқ. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясында өткен брифингте Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының ресми өкілі Нұрдәулет Сүйіндіков мәлімдеді. Оның айтуынша тек қана сайлау алдындағы өткізу сондай қоғамдық пікірге сұрау салу нәтижелерін жариялау шартының жекелеген заң бұзушылықтары орын алған. Олар бойынша алдын алу сияпатындағы бастамалар қолданылған. Атап айтқанда 30 наурызда Алматы қаласының прокуратурасы тарапынан Фейсбуктегі өздерінің парақшаларында Қазақстан Республикасы президенттігіне кандидаттардың арнамысы мен қадір қасиетіне нұқсан келтіретін пікір айтуға жол берген оңтүстік Астананың екі тұрғынына ескерту жарияланды, деді бас прокуратураның ресми өкілі. Жалпы айтылған деректер, сондай-ақ сайлау заңнамасының бұзушылықтар туралы қандай да бір шағымдардың болмауы біздің көзқарасымыз бойынша ағымдағы сайлау процесінің барынша айқындығын және заңдылығын көрсетеді. Қазіргі сәтке прокуратураға
дауыс беруді өткізудің шарттарын бұзу, сондай-ақ азаматтардың сайлау құқықтарын жүзеге асыруға кедергі жасау фактілерін қоса алғанда, қандай да бір арыз-шағымдар келіп түскен жоқ. Еліміздің Австриядағы елшілік ғимаратында сайлау бөлімшесі өз жұмысын бастады. Австрияда тұратын 190 қазақстандық азамат бүгін өз таңдауын жасап жатыр. Олар шетелдік ұйымдарда қызмет істейтін отандастарымыз, диаспора өкілдері, студенттер мен елшілік қызметкерлері. 182 сайлаушы өз таңдауын Вена қаласында жасайды. Ал қалған 8 адам Қазақстанның құрметті консулдығы орналасқан Австрияның Штирия федералды жерінде Грац қаласына дауыс береді. Ол жерге таң асымен сайлау комиссиясының 2 мүшесі аттанды. Ал қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін тәртіп сақшылары жақын маңдағы көшелерде күзетіп жүр. Қазірдің өзінде 40-тан астам адам дауыс берді. Для меня начало этого дня ознаменовалось двумя событиями. Мен үшін қос мереке қатар келді. Бүгін туған күнім, 27-ге толдым. Ел қатарлы мен де таңдау жасап, үміткерлердің біріне дауыс беремін. Алыста жүрсем де халықпен бірлігімізді сезініп тұрмын. Мен үшін сайлауда таңдау жасау өте маңызды. Израильдегі отандастарымызды дауыс беруге қатысып, белсенділік танытып жатыр. Бүгін жұмыс күні болғанына қарамастан, таңғы сағат 7-де ашылған Тель-Авивтегі сайлау учаскесіне Қазақстан азаматтар елдің түкпір-түкпірінен жиылуда. Жалпы бұл елде 122 отандасымыз дауыс беруге құқылы. Жырақта жүрген сайлаушылардың қатарында туристермен қоса студенттер, сондай-ақ Израильге емделуге келген қазақстандық азаматтар бар. Олардың барлығы да елдің кемелді келешегіне үлес қосу азаматтық борышым деп білемін дейді. Айта кетер жайт, Тель-Авивтегі сайлау учаскесіне израильдік бақ өкілдері жиылып, шараның қалай өтіп жатқанын бақылап, сыралап жатыр. Ал дауыс беру науқаны барысымен Израильдегі сайлау комиссиясының төрағасы Серік Әлібаев таныстырды. Біздің елшілікке біздің қазақ азаматтар дауыс беруге дауыс беру мүмкіншілік іздеп келіп жатыр. Олардың ішінде стажерлар, студенттер, туристер, әулие жерге баратын діни қажылар, демалуға келетін Қазақстан тұрғындар. Солтүстік Қазақстан облысында 709 сайлау бөлімшесі мен 15 аумақтық комиссия өз жұмысын жалғастырып жатыр. Онда 180 мыңға жуық адам дауыс беруі тиіс. Саяси науқан барысы туралы бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұрған мешікті тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Айдарбек, сайлаушылардың белсенділігі қалай? Қайырлы кеш, қуат. Армағайын сайлаушылар қашанғыдай белсенді десем артық айтпағанды. Оған дәлел осы уақытқа дейін солтүстік қазақстандықтардың басым көпшілігі өз таңдауын жасап үлгерді. Облыстық сайлау комиссиясы берген соңғы мәліметтерге сүйенсек, дәл қазір тұрғындардың 93,85% өздерінің азаматтық борыштарын ойдағыдай орындады. Ал кәмелеттік жасқа толған 3,5 адам бүгін бірінші рет дауыс берді. Биылғы сайлауда тұңғыш рет әр бөлімшеге бір-бір қоғамдық байқаушыдан бекітілді. Олардан басқа науқан барысын Австрия, Сербия, Ресей және тағы да басқа елдерден келген 60-тан астам сарапшы қадағалады. Бұған дейін солардың бірімен сұхбаттасудың сәті түскен еді, пікірін білсек. Біріншіден сайлаушылардың белсенділігін атап өтер едім. Тұрғындардың ел тағдырына бейжай қарамайтыны көрініп тұр. Ұйымдастырушыларда өз жұмыстарын тыңғылықты орындап жатыр. Бір сөзбен айтқанда сайлау ашық әрі әділ өтуде. Айта кетейін, қазір науқан әлде де жалғасуда. Қазір негізінен күнұзаққа қолдары тимеген тұрғындар өз дауыстарын беріп жатыр. Ал жүріп тұруы қиындағандар өз таңдауларын үйлерінде жасады. Мендегі бар ақпар осы. Қуат. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы. Кемел келешекке дауыс беру әр азаматтың парызы. Бұл Қазақстан Республикасының ұлттық құндылықтары деп айдар таққан көрмеге келушілердің бірі. Бұл ретте елордалық зиялы қауым өкілдерінің ұстанымы бір, мақсаты ортақ. Біз тарихи таңдау жасай отыра болашағымызды бағамдаймыз дейді еліміздің белгілі тұлғалары. Сәлеу бізді ұлы жеңіске жетелейтін ұлық мереке дейді астаналықтар. Бұл жолғы сайлау мереке сияқты, халықтың көңіл күйі өте жоғары. Ерте таң бозынан тұрып жастар да үлкендер де барып дауыс беріп жатыр. Тіпті қалың керек. Мен бұрын соңғы сайлауда бұндай биылғыдай өте жоғары дәрежеде халықтың ынтасы да көңіл күйі де бір қанаттанған бір нұрлы жарқын сайлау болды. Бүгін барлық қазақстандықтар үшін жалпы ерекше күн. Еліміздің болашағы
жарқын келешегіміз үшін әрқайсымыздың дауыс беріп атсалысқанымызды ол парызымыз деп ұғамыз. Міне бүгінгі күннің өзі қандай жадырап тұрса, адамдардың да барша жиналған, көптеп жиналған жұртшылықтың да көңіл-күйі тамаша. Қазақстан президентінің сайлауына ардагер спортшылар да белсенді түрде атсалысты. Бір кездері бос кілемде қарсылас шыдатпай Сидней олимпиадасында қазақ елінің қоржына күміс медаль салған Ислам Байрамуков сайлауға қатысуға дауыс беру әрбір Қазақстан азаматының борышы деп біледі. Ардагер спортшы бүгін Алматы қаласындағы нөмірі 294-ші сайлау учаскесіне барып өз таңдауын жасады. Байқауымша, бүгінгі сайлау біздің азаматтар осы азаматтық құқын өте белсенді жауапкершілік түрде орындап жатыр. Елдің бәрі көңілге өте жақсы, өйткені қазіргі әрбір азамат өзі келешегін, ұрпағымыздың келешегін, осы ұлтаралық келісімімізді өркендеуді, одан кейін тұрақтылықты таңдайды. Түркістан қаласының тұрғындары бүгінгі саяси науқанға белсенді қатысып отыр. Көне шаһарда 73 сайлау учаскесі орналасқан, ол жерлерде 118 мыңнан астам адам дауыс бермек. Қазірге дейін қала тұрғындарының 88,7% өз таңдауларын жасап үлгерді. Алғашқылардың бірі болып елімізде өткен республикалық ұлттық мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы Бимағанбетовтер әулеті де дауыс берді. Бимахамбетовтер отбасы сайлау күніне ерекше мерекелік көңіл күймен жиналды. Ал үйдің отағасы Елтай ата бұл күнге тіпті төс белгілерімен әшекеленген салтанатты костюмін киді. Жары Елена екеуі жастарды асықтырып қояды, құжаттарды тексеруді де ұмытпайды. Елтай ата мен Елена апа жастары келсе де немере мен шөбере тәрбиелеуден қалыс қалмайды. Олардың ұрпақтарына берері де мол. Байлық бағалы заттардан бұрын ұлттық салт-дәстүр, патриоттық сезім сияқты құндылықтар түсіндіреді. Бүгінгі сайлауда дауыс беру арқылы өзгелерге үлгі болуымыз керек дейді отағасы. Этот выбор для нас праздник. Бүгін біздің отбасымыз қос қуанышқа кенелді. Саяси салмағы басым шара күні шаңырағымызда тағы бір нәресте дүниеге келді. Сондықтан біздің отбасымыз бақытты деп ойлаймын. Біз жалпы жарымыз екеуміз 62-ші рет сайлауға қатысып дауыс беріп жатырмыз. Бұл жолы ұлдарыммен мен немерелерімді ертіп келдім. Бүгін бұл отбасыдан 50 адам дауыс берді. Оның ішінде Бексұлтан азаматтық борышын алғаш рет орындап отыр. Бүгін еліміз үшін маңызды күн. Атам, апам бәрі дауыс беріп жатыр. Менің дауысым маңызды. Бимахамбетовтер отбасыдан кейін сайлау учаскелеріне басқа да сайлаушылар келе бастады. Мәселен, нөмірі 221-ші сайлау учаскесінде небәрі 1 сағаттың ішінде 100-ден астам адам дауыс берді. Көне шаһардағы саяси науқан барысын үш үміткердің сенімді өкілдерімен қатар тәуелсіз байқаушылар бағамдап отыр. Эльвира Тағайқызы, Наталья Цой, Нұрмахан Бекмұратов, Нұриддин Сқақов, Түркістан. Ертіс Баян өңірінде 20-дан астам өзге ұлт өкілдері тұрады. Сондай аймақта 20-дан астам этномәдени бірлестік бар. Бүгінгі сайлау науқанынан өзге этнос өкілдері де қалыс қалмады. Әсіресе жастар жаға белсенділік танытты. Толығырақ тілшіміз Ерхан Тәткен толықтырады. Елена Паули қазақ тілін жетік меңгерген жастардың бірі. Ол түрлі маңызды шараларда ел мерейін асқақтатып жүр. Бойжеткен қазақтың салт-дәстүрін бес саусағындай біледі. Бүгін ол өзінің нағыз патриот екенін тағы бір мәрте дәлелдеді. Елена туған туыстарын ертіп, сайлау бөлімшесіне келіп дауыс берді. Бүгін біз сайлау участогіне барлық отбасымен келдік. Менің ойымша, дауыс беру бұл әр қазақстандықтың парызы. Сондықтан әр азамат бүгін сайлау участогіне келіп, өзінің дауысын беру керек. Бүгін Еленаның туған сіңлісі Майя Иванова бірінші рет сайлауға қатысып отыр. Ол Ресейден арнайы келіпті. Себебі оның туған жері Қазақстан. Менің кенже қызым бүгін бірінші рет өз дауысын берді. Менімше Қазақстандық бүкіл жастары дауыс беруге қаттасу керек. Сол әрбір азаматтың парызы. Елена Паули бүгінгі сайлау науқаны елдің болашағы үшін маңызды екенін жақсы түсінеді. Сондықтан әрдайым осындай айтулы шараларға белсенді қатысып отырады. Ерхан Тәткен, Марат Игіліков, Алексей Мельницкий, Павлодардан. Батыс Қазақстан облысындағы барлық 523 сайлау учаскесінде сайлау барысын бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссияның байқаушылары жұмыс істеуде. Мұнда орнатылған телефондарға еш тыным жоқ. Штабқа әрбір 2 сағат сайын жан-жақтан ақпарат ағылып келіп жатыр. Олар ауызша ақпар берумен қатар электронды поштаға да сайлау учаскелерінен фотоматериалдарды жөнелтуде. Кешкісін барлық мәліметтер сараланып қорытындыланған соң ол республикалық штабқа жіберілетін болады.
Біздің байқаушыларымыз халықтың белсенділігі өте жоғары екенін және сайлаудың заңға сай өтіп жатқанын айтуда. Бұл сайлау комиссиялары жұмысының тиісті деңгейде ұйымдастырылғанын көрсетеді. Италиядан келген байқаушылар Қазақстандағы президент сайлауынан көрген түйгенімен бөлісіп, баспасөз мәслихатын өткізді. Сайлаудың өту үрдісі, сайлау учаскелерінің мықты дайындығы, сайлаушылардың белсенділігі туралы тамсын айтты. Өз елімізбен, яғни Италиямен салыстырамын, бізде бір сайлау учаскесінде 600-700 сайлаушы болады, ал сіздерге олардың саны 2-3 мыңға жетеді екен. Бұл өте жақсы көрсеткіш, деді Италия парламенті сенатының депутаты Серджио Дивина. Сайлаудың өту барысына қатысты толық есепті біз тек ертең бере аламыз. Дегенмен, бүгін біз бірнеше сайлау учаскесін аралап, бұл сайлаудың ерекше екендігіне көз жеткіздік. Дауыс беру шарасы ұлттық мереке секілді өтіп жатыр. Халықтың белсенділігі де өте жоғары. Бұл ел азаматтарының патриоттық, тұтастық және мемлекеттілік деген ұғымдарды жоғары бағалауының айғағы. Мен Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы парламентаралық ассамблеясының төрағасы болғанмын. Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы тек Европада ғана емес, жалпы сайлау мониторингін жасайтын ең маңызды ұйым екенін білесіздер. Біз Тунистегі ең алғашқы конституционалдық сайлауды өткізгенбіз. Сондықтан да бізде сайлау үдерісінен тәжірибеміз мол. Біз сіздердегі бірнеше сайлау учаскелерінде болдық. Өте жақсы көңіл күйдің куәсіміз. Байқағанымыз әрбір сайлаушы Қазақстанның болашағы үшін таңдау жасауда өте белсенді екен. Сайлау қорытындысы қазақстандықтардың арман тілегіне сәйкес келетін болады. Бұл оймен Британ қазақ қоғамының төрағасы Руперт Гудман бөлісті. Азаттықтың алғашқы жылдарынан бастап қос тараптың ынтымақтастығына атсалысып келген ол, бүгін сайлауға байқаушы ретінде келіп отыр. Гудманның айтуынша, халық дамудың қорқынды, қарқынды бағытын сақтап, тұтас мемлекеттің тұрақтылығы үшін дауыс беруі тиіс. Әрине, алдын ала қандай да болжамдар айту қиын. Дегенмен халық елдің тұрақтылығы үшін дауыс беретініне сенімдімін. Менің ойымша, бұл таңдау алдағы уақытта да Қазақстан мен Ұлыбританияның ынтымақтастығын нығайтуға, елдің көршілерімен қоян-қолтық араласуына оң септігін тигізеді. Бүгінгі сайлауда ақштағы Техас штатының экс-конгрессмені Стив Стокман да байқады. Ол өзінің бұрынғы қызметіне осындай сайлау арқылы тағайындалғанын сол уақытта 80 сайлау учаскесі жұмыс істегенін еске алды. Сондай-ақ Стокман мырза Украинада ақшта өткен сайлауларды байқаушы болғанын тілге тиек етті. Қазақстан жас мемлекет болса да демократия қалыптасқан. Біз кез келген сайлау учаскесіне еркін бас сұғып, сайлаушыларға қалаған сұрағымызды қоя алдық. Ең бастысы сайлаудың жексенбі күнге белгіленгені қандай жақсы. Сайлаушылардың бәріне тегіс дауыс беруге мүмкіндік жасалған, дейді экс-конгрессмен. Байқаушы ретінде жағымды әсер алдым. Сайлау әділдері қауіпсіз жағдайда өтіп жатыр. Бұл халық үшін маңызды. Сайлаушылар белсенді қатысуда. Ұзын сонар кезек бар. Әзірге осы, келесі жүздескенше.